Осы уақытқа дейін жасап көрмеген жандар болатын болса, тағы да қартаға бауыр айналдырып көрсететін боламын. Ол үшін бауырды қартаның көлеміне және ұзындығына қарай ыңғайлап кесіп аламыз. Бауырдың сыртындағы жұқа қабығын алып тастап, тұздап, бұрыштап, дәмін келтіріп, сарымсағын салып, бір сағатқа қалдырамыз. Сол уақыт аралығында қартаны жуып тазалап, майында болатын бездерін кесіп алып тастаймыз. Дайын болған бауырды қартаның ішіне айналдырып салып шығамыз. Қартаның ішінде бауыр майымен бірге араласып жату үшін қолымыздың ептілігін пайдаланып, майымен бірге айналдыруға тырысамыз.